Семейде шығыс өңірлік қолбасшылығына қарасты 55-те 11 әскери бөлімдерінің оқу жаттығуы өтті. Үш күнге созылған шараға Өскемен, Семей, Курчатов, Павлодар қалаларында орналасқан әскери бөлімдердің тәрбие және әлеуметтік жұмыс бөлімшесі командирлері қатысты. Басты мақсат тәрбиеге жауапты офицерлердің өзара тәжірибе алмасып, кәсіптік деңгейлерін арттыру. Толығырақ тілші бейнематериалында. Жиынға Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы шығыс өңірлік қолбасшылығының тәрбие және әлеуметтік жұмыс бөлімшесі бастықтары мен сол бөлімдегі батальон командирлерінің орынбасарлары қатысты. Әскери тәжірибелік дайындық 3 күнге созылды. 55-те 11 әскери бөлімнің арнайы жабдықталған оқу жаттығу алаңында ұлттық ұлан жауынгерлерінің тәрбиешілері қару-жарақ пен әскери техниканы сынақтан өткізіп, кәсіби даярлықтарын көрсетті. Енді осы тұрғыда қандай жұмыстар өткізілу керек, қандай жағдайда қалай іс-әрекет жасау керек, соның бәрін түсіндіру, командирлерге көмектесу үшін олардың орынбасарлары қандай іс атқару керек, осы мәселелер осы үш күндік жиында көтеріліп, біраз тәжірибе алмастық. Жиында әскери қызметкерлер ұлттық ұлан сарбаздарын оқыту мен тәрбиелеу жөнінде, офицерлік құрам арасында өзара байланыс және күнделікті қызмет барысындағы тәжірибелермен бөлісті. Сондай-ақ әскери дайындық жөнінде жеке құрам мен жауынгерлік әзірлік жөнінде сабақ жүргізу әдісі сапасына баса назар аударылды. Бүгінде ұлттық ұлан әскери қатарында 400-ге жуық сарбаз отан алдындағы борыштарын абыроймен атқаруда. Қазір әскери қатарында 400-ге жуық бізде сарбаздар әскери қызметкерін атқаруда. Онда оның жартысы қоғамдық тәртіпті күзетеді, жартысы түзету мекемелерінде сотталғандар қашып кетпеу үшін қадағалайды. Біздің басты мақсатымыз келген сарбаздарды аман есен әскери борышын абыроймен атқарып, өзінің үйлеріне қайтару, отандық борышын атқарғасын. Офицерлер үш күндік сабақ кезінде дене шынықтыру дайындығы, мемлекеттік тілді білу және лауазымдық міндеттер бойынша сынақ тапсырды. Жарыс салтанатты жиынмен қорытындыланды. Оқу жаттығуда ерекше көзге түсіп, қызметтерін жауапкершілікпен атқарған сарбаздар марапатталды. Қазір 55-11 әскери бөлімінің жедел мақсаттағы батальонының жауынгерлік қызмет үздіктеріне арналған кеш өтуде. Арнайы осы іс-шараға Абай театр әртістері және де әскери қызметшілер жанұялары шақырылған. Кездесудің соңы концерттік кешке ұласты. Естеріңізге сала кетейік, 55-те 11 әскери бөлімі шығыс өңірлік қолбасшылығының әскери бөлімдері арасында бірнеше рет үздік деп танылған болатын. Бөлімнің жұмысы түзету мекемелерін күзетумен түнгі уақытта қала көшелеріндегі қоғамдық тәртіпті бақылап, қауіпсіздікті қамтамасыз етуге бағытталған. Бақытгүл Қазес, Абылай Мақсұтбек, Ильяс Сабитұлы, Семей телеарнасы.